Қарағанды облыстық жедел жәрдем станциясының диспетчер бөліміне күніне 600-ден астам хабар келіп түседі. Шахарымызда 5 қосалқы станция жұмыс істейді. Мұнда науқастардың тұрғылықты мекен жайлары бойынша қызмет көрсетіледі. Станцияда жарты ғасырлық тәжірибесі бар ардагер-дәрігер еңбек етуде. Бұрынғы дәрігер-терапевт, қазір білікті де білімді маман ретінде әріптестердің ілтипатына ие болған Борис Выдря мен медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында сұхбаттасып қайтуды жөн санадық. Ну, я не хочу сказать, что это мы привыкли к этому или что-то. Это переживания остаются надолго. Борис Выдря Украинаның тумасы. 50 жыл бойы қаламыздағы жедел жәрдем станциясында еңбек етіп келеді. Еңбек жолын фельдшер болып бастаған дәрігер жарты ғасырда басынан бірнеше жағдаяттар өткендігін айтады. Кейде қыстың күні суық машинада аяғы ауыр әйелді босандырып жатса, кейде ойда жоқта қосымша бір хабар бойынша аттануға тура келген. Дәрігер ретінде өзімнің алғашқы жұмыс күнім есімде жоқ, себебі әскерден келген бетте жұмысыма кірісіп кеттім. Жалпы Украинадан Қазақстанға келуіме қарағандылық досым себепкер болды. Сол себепті қаламыздағы бұрынғы көшелер мен аудандар әлі есімде. Дәл қазір Қарағанды гүлдеп жатыр. Дәрігерлерге де қатты көңіл бөлініп жатқанына қуаныштымын. Қаламызда 49 жедел жәрдем бригадасы жұмыс істейді. Әр бригаданың құрамына жүргізуші, фельдшер, дәрігер мен санитар кіреді. Оларды бөліп қарауға болмайды. Бұлар жұмыла жұмыс істейтін бір топ дейді жедел жәрдем станциясы директорының орынбасары. Борис Александрович болашаққа үлкен үмітпен қарайды. Биыл жасы 75-ке толады. Соған қарамастан денсаулық сақтау саласының ардагері адам жанының арашасы болуға әлі шамам жетеді деп отыр. Алмас Мусабеков, Дина Абдығалиева, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.